ене әңгімесі бірінші бөлім каналға тіркеліп лайк басып қоңыраушаны басып қойыңыздар. Мен батыс жақтың тумасымын. Әкем ертеректе дүниеден өтіп, анам бізді жалғыз өзі бағып өсірді. Өзімнен үлкен екі әпкем, екі ағам бар. Мен үйдің кенжесі едім. Әрқайсының өз отбасы, бала-шаға, немерелері бар. Анам осыдан 5 жыл бұрын 90 жасқа келіп, есі кіресілі шығасылы болып, 1 жылдай төсек тартып жатып, өмірден өтті. Мен ес білгелі әкем өмірден өтіп кеткен еді. Әкемді суреттерінен қарап қана білемін. Анам жергілікті балабақшада аспаз болып жұмыс істейтін. Ол кезде ауылымызда аралас ұлттар көп еді, әсіресе орыстар. Біз де орыс мектебінде оқыдық, орысша тәрбие алдық. Анамның мінезі тұрақсыз еді, тез ашуланып, тез қайтатын. Аздап ащы судан ұрттағанды жақсы көретін. Ол жұмыста болғанда бәрімізге үй жұмыстарына байланысты тапсырмалар беріп кететін. Мектептен келе сала үй тіршілігін жасайтынбыз. Бірақ мен үйдің кенжесі болғандықтан аға әпкелеріме еркелеп, үй шаруасын мүлде істемейтінмін. Көршінің қыздарымен кешке дейін ойнап жүретінмін. Олар да маған ұрыспайтын, ештемеге мәжбүрлемейтін. Сабаққа да маңдатып оқымадым, әйтеуір ішпен оқыдым. Әпкелерім тұрмысқа шықты, ағаларым армияға кетті, келген соң үйленді. Үлкен ағам Алматыға жұмысқа кетіп, сол жақтан үй алып, мені Алматыға оқуға түсуге жанына шақырды. Мен мектепте нашар оқығандықтан жоғары оқу орнына түсе алмадым. Сөйтіп ауылға қайтқым келмей, орта білім алсам да оқимын деп училищеге оқуға түстім. Жеңгем пысық, жақсы кісі еді. Жұмыс та істейтін, бала бағып үй тіршілігіне де үлгеретін. Ал мен тек сабаққа барып келіп жүретінмін. Сосын балабақшадан ағамның кішкентай баласын әкеліп, соны ойнатып жүретінмін. Үй шаруасына мүлдем араласпайтынмын. Тіпті киімдерімді де жеңгем жуып қоятын. Жастайымнан түк істемей, ақсаусақ болып өскендіктен бе, аққұба, нәзік, сұлу болатынмын. Талай жігітті таңдай қақтыртып, менсінбей жүретінмін. Ағамның да табысы жақсы болатын. Қаланың қыздарынан кем қылмай киіндіретін. Жолыма, тамағыма ақша беріп қоятын. Студенттік өмірімде ешқандай таршылық көрмедім. Осылай соңғы курсқа келіп, оқуды аяқтайтын кезде Алматының маңындағы ауылда тұратын бір жігітпен таныстым. Оқудағы құрбымның ағасының досы екен. Бойы ұзын, денелі, қазақша әдемі сөйлейтін. Сөйтіп анда-санда сабақтан соң кездесіп тұратын болдық. Ол маған келіп тұратын. Оқуды бітіріп диплом алған соң бір күні құрбым ауылына қонаққа шақырды. Ағамнан сұранып едім, көріп жүрген құрбым болған соң жіберді. Ауылдары қалаға жақын екен. Тез-ақ жетіп бардық. Кіре бере құрбымның ағасы қатты сигнал бере бастады. Мен түк түсінбей мұнысы не істеп таңдана құрбыма қарасам, ол жымиып күліп отыр. Сөйтсем бұлар мені алып қашып келіпті. Мұны бір үйдің ауласына кіргенде ақ жаулықты көтеріп жүгіріп келе жатқан апаларды көргенде бірақ түсіндім.